Күн райының қолайсыздығына байланысты үш облыста республикалық маңызы бар автожолдардың үш учаскесінде көлік қозғалысына шектеу енгізілді. Атап айтқанда Ақмола аймағындағы Екатеринбург Алматы, Жетісу өңіріндегі үш арал Достық пен Қарағанды облысындағы Екатеринбург Алматы тас жолдарында көлік қозғалысына тыйым салынды. Қазір елдің бірқатар өңіріне қалың қар түсті. Осыған байланысты республикалық маңызы бар жолдарды тазалау жұмыстарына 703 техника жұмылдырылды.